52 килограмм салмақ дәрежесінде үздік екі спортшы, бірі өзбекстандық, бірі жапондық. Сіз жаңа ғана төрешілер жайлы сұрай кеттіңіз. Міне, төрешілердің арасында біздің Қарағанды өңірінің өкілі төрешіміз, бұрымды ару қызымыз, кезінде өзі күрескен Кенжез Ару Қашқынова татамиде Азия чемпионатының финалын төрешілік етіп жатыр. Қазір Кенжез Ару Қашқынова төрешілік ететін белдесуде әлем чемпионы Ай Шишиме күреседі. Төрешілік жайлы айттыңыз ғой, біздің жалпы еліміздегі төрешілік корпус өте сапалы деп айталам. Оның көш басында тізгінінде тұрған біздің Мұқсым Мұхамадиұлы Нұртазин ағамыз бар, ақсақалымыз, абызымыз төрешілік жұмысын өте жақсы жолға қойды. Осы жарыста төрешілік етіп жатқан Кенжез Ару Қашқыновамен қоса Жандос Қиянов мырза бар. Әрбір жарыстарда Азия ойындарында төрешілік етіп жүрген. Ал қалған халықаралық дәрежедегі төрешілер көбісі мынау спортшыларды шығаратын дзюдоги контроль деген жерде барлығы қызметте тұр. Осы жарысты толық өткізіп жатқан мамандардың 60% өзіміздің мамандар деп айталам. 40% бір шамамен жалпы құрлықтық Азия тағы да басқа шақырылған қонақтардың көмегімен жүріп жатыр. Және баса назар аудара кетейін, осы Азия чемпионатын қазір өткізіп жатқан өзіміздің ұлттық арнамыз Қазақстан. Ай, бәрекелді! Мінекей! Өзбекстан Азия чемпионатының алтынын алды. Ай, шешеме айналып түсіп арқасымен түскенін көрдіңіздер. Е, ескермеді. Диора Келдиорова. Өте, өте, өте күшті, сапалы. Ойламаған жерден татамидің шетіне келген кезде әрине қуанышында шек жоқ. Алтын медаль. Тамаша, тамаша. Көрші елді Өзбекстан халқын құттықтаймыз. Расында алтын деген ол өте үлкен сападағы жеңіс, алдына ешкімді салмады деген сөз. Міне қазір қайталауды көрсетеді. Қараңыздар қандай. Аяғы қалып кеткен екен. Екі қолдан ұстап. Е, өзінің керегін алды. Рас. Бұл әдіс дәл осылай жасалады және қарсылас дәл осылай түседі. Өте сапалы жасалған әдіс. Бағаланды және Өзбекстан еліне Азия чемпионатының тұңғыш алтыны, тұңғыш болғанда осы Азия чемпионатындағы бірінші алтындары.